23 мемлекет орган 168 справканы сұрайды. Ал справканы бермесе, ешқанда іс жүрмейді, ешсе қыла алмайды, қызмет ала алмайды, ешсе қыла алмайды. Мұны байқасаңар, шаһарды қыдырып, районды, айыл өкіметтерді қыдырып, керекті мағлұмат алу үшін, кейде тап-тақыр керегі жоқ оле, қағаздарды алу үшін, мына очередьте тұрса, чұрқап жүреді. Бұл қанша уақыты, қанша нерв бұл кетіп отырады. Төлеген басы өлімге шейін справка сұратпай органдар. Ошол өзіне керекті справканы түндікке тезірек кіріп, біріктірген проектке кіріп тұрып. Енді үшін ошол елді әр жаққа чұрқатпастан бір-бірінен мағлұмат албайды. Неге албайды мағлұмат? Мәнісінің чегі бар да. Кіргіздесе тосқа қылып отырсыңдар, мемлекеттік органдар. Керек болса мемлекеттік органдар, қызмет көрсеткен органдар мөнет қылып, әбет оғанда қызмет көрсетсе керек. Ал сенің милдетің, ошон үшін айлық алып, ошон баласқаңды бағып отырасың. Ал милдетің сенің. Мына кейбір жерге барғанда, да жауап қойып тойға кетіп басады. Әбет деген 2 сағат кейбір жерлерде. Сұраған сұрау айтпайсыңдар, отырады губернаторлар. Айрықша областта, райондарда үшінде олды дазыр. Ал республикада кейбір министрлер агенттен бастады, ел қабыл алмайсыңдар келген кісілерді. Мына бұл қаттар келіп отырмай, 3 есе көбейді мына қаттар. Не только справка. Мемлекеттік органда талап болған справкаларды, қағаздарды. Мемлекеттік органдар елді чұрқатпай, бір-бірінен сұрап ала тұрған сымат үш керек. Қашан түндікте ізара кірсеңер, болған назыр 50-ден 8-ге 12-ге кірді ме? 50 органдан. Мұна ұшыған фактларының бары тең түп тамырынан жоқ болу керек. Атайлап тосқол қылып атқандар. Мемлекеттік елге қызмат көрсетуіні жақ қылып айтқан органдарын жетекшілеріне ол тәртіпке шығышек бұлардың барынтын. Мемлекет қызмат көрсетуі чөйрөсіндегі санариптік технологияларды масштабты түрде киргизүүнү өзүлө айттырып коюу. Мен айтып аткан мына азыркыда мисал. Бұл ең бірінші приоритеттүү багытына ушу болуш керек.